Мәжіл сайлауынан кейін премьер-министр Әлихан Смайлов орында қалғанын білесіз. Ол енді елдің тұрмысына жауап беретін үкіметті басқара бермек. Таныста бейтаныс премьер-министріңіз кім? Встань, иди сюда. Сдвиньтесь. Начинает Хожамжарова, все на одном месте. Бұл 2019 жыл. Смайлов қаржы министрі болып тұрған кез. Сол уақыттағы президент Назарбаевтың өзі қаржы саламыз ақсап тұр деп үкіметке ұрысқан. Это министр финансов. Поэтому у нас финансы хромают, что мы так относимся. Сарапшылардың көбі сол кездегі ақсаған қаржы саласы әлі оңалған жоқ дейді. Оны сәлден кейін айтамыз, қазір Смайловтың карьерасына үңілейік. Қазіргі премьерді саясатқа Назарбаев алып келді. 1996 жылы президент жанындағы экономикалық кеңестің стажері болды. Одан кейін президент әкімшілігінде инспектор болып істейді. Одан соң статистика комитетін басқарады. 2018 жылы Назарбаев Смайловты қаржы министрі етіп тағайындады. Міне сол уақыттан бері ол елдің тұрмысына тікелей жауапты қызметте. 2022 жылы қаңтар қырғыннан соң президент Тоқаев Асқар Маминді премьерліктен алып, орнына Смайловты премьер етіп бекітті. Ол тәжірибелі маман, еңбекқор мемлекеттік қызметші, Қазақстан экономикасының болашағы туралы көзқарасы дұрыс, нақты жоспары бар. Тоқаев айтқан еңбекқор қызметші тұсында Қазақстанда инфляция рекордтық көрсеткішке жетіп 20%-дан асты. Елде азық-түлік қымбаттап, теңге құнсызданып, тұрмыс қиындады. Халық арасында үкімет басшысының отставкасын талап еткен наразылықтарда жиі бола бастады. Ал инфляция қазіргі премьердің бас ауруына айналды. Наурыз айынан бастап инфляцияның деңгейі едәуір төмендейді деп күтеміз. Смайлов айтқандай, наурызда елде инфляция төмендеген жоқ. Есесіне ол қызметіне қайта келе сала елде жанар-жағармай бағасы қымбаттайтынын жариялады. Тоқаев Смайлов бастаған үкіметке инфляцияны 2 есеге төмендету міндетін жүктеді. Бірақ бұған сенетіндер аз. Әлихан Смайловтың үкіметі толықтай өз жұмысын көрсетті деп ойлаймын. Яғни ешқандай бір жаңалық күтуге болмайды. Алдыда жетістікке жетелейтін елдегі бар проблемаларды өзгерте алатын үкімет деп білмеймін.